бұдан бет қалғандар туралы не айтасыз? Соңғы уақытта мына Сирия мәселесі қатты көтеріліп жатыр. Мына ИГИЛ дейді, әрине олардың барлығы дұрыс емес. Ислам діннің өзінде негізі саясат деген болмайды, бірақ та өкінішке орай кейбір жаңа солақай саясаткерлер батыстың ислам дінін саясатқа айналдырғысы келіп жатыр. Соның нәтижесінде пайда болған нәрсе, біздің Ақтөбе облысынан енді жақсы деп айта аламыз, Сирия мәселесі Ақтөбе облысында қазір жоқ. Ол жерге кетіп жатқан азаматтар, кеткен азаматтар біздерде жоқ. Бірақ та кеткісі келгендер бар. Біздің қазір арнайы осы 16 орталықтары, мына коммуналдық мемлекеттік мекеме, ансар орталықтары, теологтар, имамдар сондай күмәні бар деген азаматтармен кездесіп, қайтарып жатқандары бар. Бұл айтқанда біздер қазір мына құқық қорғау органдарымен бірігіп, алдын алу жұмыстарына өте қатты көңіл бөліп жатырмыз. Бізде ең көп Сирия мәселесінен, джихад мәселесінен көрі біздерде жаңа теологиялық білім алуға кеткісі келіп жатқандар бар. Мысалға Сауд Арабиясына барғысы келеді, Египетке барғысы келеді. Әрине, біз ол жерлерге барып оқып келіп жатқандар бар, бірақ та біздер көбінесе оларды мына өзіміздің Алматы қаласында орналасқан Нұр Мұбарак Ислам университетіне бағыттаймыз. Немесе Қазақстан Республикасы бойынша жұмыс жасап жатқан 9 медресе бар. Соның біреуі өзіміздің Ақтөбе қаласында, сол жерге бағыттаймыз. Өйткені біздегі мақсат қазір ол жас балдар теологиялық білім алу үшін ешқандай жаңағы фундаменті жоқ кетіп қалатын болса, олар біздің ханафи мазхабында емес, басқа бір ағымдардың пікірлерін алып келіп, біздің қоғаммен тіл табыса алмай қалуы мүмкін. Ондай жағдайлар болып жатыр. Сол үшін біздер оларды әуелі өзіміздің медреседе оқы, әуелі өзіміздің Нұр Мұбарак университетін бітір, өзіңнің мына дінге деген құштарлығыңды, сауаттылығыңды көрсет. Содан кейін барып Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бағыттауымен жоғарғы оқу орнына әрі қарай баруыңа болады деп сондай бағытта жұмыстар жасап жатырмыз.